Азаттық радиосынан сөйлеп тұрмыз азаттык радиосунан сөйлөп Азаттық радиосына жетпіс жыл армысыздар жеті жыл түрме үш жыл сүргін соңынан еуропадағы иммиграция мұның бәрі лекция курстарында және күнделіктерінде совет режимін сынағаны үшін берілген жаза. Сөз өткен эпизодта соңғы сұхбаты жарланған советтік қазақстаннан шыққан тоңғыш диссидент азаттық радиосында қызмет атқарған махмет Құлмағанбет туралы бүгінгі эпизодты оның еуропаға барғанда совет одағындағы өмір туралы айтқандарына арнап отырмыз эмиграцияда жүргенде махмет құлмағамбет туралы батыс баспасөзінде орыс ағылшын және француз тілдерінде мақалалар жерланып жатты еуропа баспасөзімен қатар ол азаттық радиосына да сұхбат берген онда не айтты советтік жазалау мекемелерінде не көрді ал совет одағында оны неге жалған профессор деп атады бүгін осы туралы айтатын боламыз бұл азаттық радиосына 70 жыл аудиоподкасты сіздермен бірге мен қуанышбек қари азаттық радиосында аудио архив толық сақталмаған соның бірі махмет Құлмаған беттің алғаш еуропаға барғанда берген сұхбаттары алайда сол сұхбаттардың және махмет құлмағамбеттің азаттық радиосына жазған мақалаларының жазбаша нұсқалары бар бүгін соны қайтара оқып диссиденттің совет одағы туралы айтқандарын тыңдап көрсек махмет өзі туралы былай дейді мені қозыбаев сияқтылар совет баспасөзінде жалған профессор деп атап келеді батыстағы түсінік бойынша жоғары оқу орындарында сабақ бергендердің барлығы профессор ал мен болсам чаржо мен фрунзеде диалектикалық материализмнен лекция курсын жүргізгенмін менің ассистентім де болған сол кезде мен совет пропагандасының өтіріктеріне көзім жеткен соң мұғалімдікті тастап өз еркіммен қара жұмысқа кеткен болатынмын соңыман түскен кгб өзім үшін жазған күнделіктерімді тауып алып жеті жыл лагер мен үш жыл сүрінгге соттап жіберген махмет құлмағамбет қозыбаев деп кімді айтып отыр ол туралы эпизод соңында айналып соғамыз диссидент бұл тұста өзінің жеті жыл мордовия лагерлері мен түрмелерінде болғанын және коми ассрде үш жыл сүргін жер айдауда болғанын баяндап отыр ол комидегі өмірді азаттық радиосына жазған мақаласында былай деп бейнелейді. Коми жеріне табыс деп өз еркімен барып жатқан адамдар аз емес сонда да жұмыс күші жетіспейді совет үкіметінің ондай жағдайға айласы дайын тұрады міне сондықтан да коми жерінде тұтқындардың лагерлері көптеп салынған жартып тамақ бермей ағаш кесуге газ құбыр жолдарын салуға пайдаланып жатқан тұтқындарды көргенде жаның ашиды газ құбыры демекші махмет бет, совет одағының құбыр құрылыстары туралы шаттыққа толы хабарындағы шындықты айтып аймаңдай ететіні бар өзі де тұтқында болып құбыр желісі бойында қара жұмыс атқарып келген диссиденттің дегендері мәскеудің шамына тиген ол өзі көрген жазалау орындарындағы жағдайды да баяндаған арасында еске сала кетейін ол Хрущевтің жылымығы ескен кезде сол кездегі киров атындағы қазақ мемлекеттік университетінің философия факультетін бітірген еді кейін төрт жылғана жоғары оқу орындарына сабақ беріп соңынан қара жұмысқа ауысады саяси тұтқын болған махмет бет былай деп жазады сталин өлгеннен кейін совет компартиясы 20-шы құрылтайында сталин заманындағы заңсыздықтар әшкереленсе де хрущев пен брежев кезеңінде де совет үкіметі келеңсіздіктен арылған жоқ сталин өлгеннен кейін алғашқы кездерде жүргізіліп келген айыпсыз адамдарды ақтау науқаны іле шала аяқталды да сескеніп қалған кгб қайтадан бас көтере бастады хрущев кезеңінен бастап совет түрмелері мен лагерьлерінде ұждан тұтқындары үздіксіз артумен болды хрущев кезінде ұждан тұтқындары жеке лагерьлер мен түрмелерде қамалған болса брежнев пен андроов уақытында оларды шын қылмыстылармен ұрылармен бұзақылармен сотқарлармен адам өлтіргендермен бірге ұстау сталин заманындағыдай кең таралып келеді кгб ның сондағы мақсаты ұждан тұтқындарына сотқарлар арқылы жәбір көрсету халықтар түрмесі аталған совет одағында еркін ойлы адамдарды саяси тұтқындарды ұждан тұтқындарын жазалаудың түрлі амалдары болған соның бірі психатриялық аурухана бұл туралы да диссиденттің өз айтары бар совет кгбсі ұждан тұтқындарын жәбірлеудің тағы бір амалын ойлап тапты ол амал психиатриялық ауруханаларға салу ұждан қайраткерлерін психиатриялық ауруханаларға қамау кгб үшін өте қолайлы Лагерге, не түрмеге салу үшін кгб жасанды айып ойлап шығарады ал психиатриялық ауруханаларға қамау үшін сотта та жасанды айып қажет емес кгб ықпалындағы дәрігерлер есі деген қорытынды шығарса болғаны ұждан қайраткерлері үшін психиатриялық ауруханадағы жағдай түрмеден де жыл СОВЕТ одағында саяси тұтқындар мен түрмедегі адамдарды атамаған күннің өзінде қарапайым еңбекші халықтың өмір сүру шарттары ауыр еді әсіресе ауылдан қалаға немесе шағын қаладан ірі қалаға көшіп барудың машақаты қиын болатын бұл үкімет мүшелері мен партия қызметкерлері тек өздеріне арналған арнайы арзан қызметті пайдаланып жатқанда қалыптасқан жағдай еді махмет құлмағамбет былай деп Лимитті бар адамдар партия мен үкіметтің жабық дүкендерінен азық түлік пен өндіріс заттарын ала алады ондай адамдардың лимит кітапшалары болады одан басқа мағынада лимит деп зауыт фабрика бастықтарына берілген мысалы прописка беру құқығы сияқты ерекше құқықты айтады мен өзімде бір кездері мәскеуге барып прописка беруге лимиті бар өндіріс орындарын іздегенмін ондай өндіріс орындарының жатақханалары болады олардан орын алу үшін ең ауыр және денсаулыққа зиян жұмыстарға кіру керек өйткені мәскеу тұрғындары ондай жұмыстан қашады қысқаша айтқанда лимит пропискасын алғандар ең сорлы тек қана милицияға берілген жабық нұсқауларда болмаса олар туралы совет әдебиетінде де газеттерінде де жазылмайды мк мәскеуде ғана емес совет одағының барлық ірі қалаларында жетіп артыады махмет құлмағанбет совет одағының баспасөзге еркіндік бермеуін сынап шенеп жазған сол кезде бесінші мамыр орталық компартияның органы правда газетінің шыққан күні баспасөз күні ретінде аталып өтілетін совет өкіметі орнағаннан бері совет баспасөзі цензорлар мен кгб ның бақылауында сондықтан бесінші мамыр күнін баспасөз цензура және кгб қызметкерлерінің мерекесі деп есептеген дұрыс болар еді деп жазады ол махмет құлмағамбет былай деп сипаттайды большевиктер баспасөз еркіндігімен саяси бостандықты жойып тек өзінің правда газетін ленинград правдасы қазақстан правдасы алматы правдасы сияқты правда газетінің жергілікті түрлерін қалдырды партияға бағынбайтын ешбір газет болмады 1922 жылы маусым айының алтысы күні халық комиссарларының яғни софнаркомның қаулысы бойынша главлит құрылды оның мақсаты баспасөзге түгелдей бақылау орнату главлиттің қызметкерлері цензорлар мұнда диссиденттің главлит деп отырғаны совет одағының әдебиет және баспа ісі бойынша бас басқармасы бүкіл баспа сөз бен баспа өнімдері жарыққа шықпай жатып осы мекемеден мұқият тексеруден өтеді главлит совет одағы ыдырайтын 1991 жылғана таратылды махмет құлмағамбет советтердің шетелдік радиолар туралы қалай хабарлайтынын айтады советтердің үгіт насихаты бойынша азаттық радиосында істейтіндер кілең сатқындар екен олардың айтқандарын алдын ала вашингтон дайындап беретін көрінеді мұндай сөздер крыловтың ертегісіндегі айналымдағы маймылды еске түсіреді өзіндегі кемістікті басқаларға жабу совет пропагандасына тән қасиет мен өз мақалаларымды қалай жазатынымды білгісі келетіндерге мынаны айтайын біріншіден совет одағында менің өз көзіммен көргенім де аз емес өйткені украинадан өйткен, якутияға дейін аралап шыққанмын деген махмет құлмағамбет совет одағы кезіндегі азаттық радиосының ішкі шеберханасы жайлы да айтып өтеді оның айтуынша азаттыққа советтің газет журналдары жүйелі түрде жетіп тұрған яғни мұның бәрі советтің ішіндегі оқиғалардан хабар береді мәлімет көзі бұған қоса советтік радиохабарларға мониторинг жасалып отырған ал совет одағында баспасөзге шықпаған қолмен таратылған мәліметтер де азаттыққа жеткізіліп отырған оны радиодағы самиздат бөлімі зерттеп жариялайтын болған махмет құлмағамбет азаттықтың ақпарат көзі ретінде батыстағы ақпарат агенттіктерін де атап советтен шыққандармен де сұхбат берілетінін айтқан ол өзі туралы былай дейді меніңше тыңдаушыларды қызықтыратыны махмет ойындағысын шын айта ма әлде біреудің бұйрығын орындап өтірік айтып келе жатыр ма деген мәселе менің айтарым махмет ешкімге бейімделмейді ешкімнің сойылын соқпайды менің өтірік айтпайтынымды біреудің айтқанымен жүрмейтінімді алматыдағы мені тыңдайтындар да кгб да біледі мұндағы бастықтардың талап ететіні тек ұлттар арасында жорта мен дөрекі түрде іріткі салмау совет басшылығына жала жаппау негізсіз фактілерді келтірмеу яғни ақыл мен арұждан тұрғысынан менің толықтай журналистік еркіндігім бар советтік қазақстаннан шыққан алғашқы диссидент махмет құлмағамбеттің одақ ыдыраған соң мәскеуге сапарлайтыны бар Бұл 1993 жыл болатын сол жылы азаттық радиосының қырық жылдығын атап өтуге әзірлік үшін ресейге барып қайтқан махмет бір кезде өзі көрген бірақ әлеуметтік жағдайы қатты өзгерген мәскеуді аралайды кейін мюнхенге оралған соң көрген білгендерін көлемді қылып жазып азаттық радиосының эфирінен бірнеше күн әңгімелеп береді соның ішінде мынандай бір штрих бар мәскеудің қақ ортасында оның империялық саясатының бейнесі болып тұрған василий Блаженны шіркеуінің іші әбден тозған көптен бері жөнделмеген сыртқы қабырғаларының да шытынаған жерлері бар қазанды жаулап алу құрметіне салынған шіркеу ресей империясының әлі де қазаннан айырылмай тұрғанының көрінісі емес пе лениннің мүрдесі жатқан мавзолейге кіруге азаттық радиосына жетпіс жыл совет одағында және махмет туып өскен қазақстанда сол кезде шетелдік радиоларға қарсы үгіт насихат жүріп жатты мақалалар жазылды кітаптар шықты спектакльдер әзірленіп кинолар түсірілді біз бұл жерде эпизод басында ныспысын атаған қозыбаев туралы айтқалы отырмыз журналистика тарихын зерттеген ғалым профессор сағымбай қозыбаев совет кезінде батыс радиолары туралы зерттеді сондай да тізбекті мақалалар жазды осындай мақаланың бірі 1983 жылы Қазақстанская правда газетінің бірнеше санында жарыланды. сонда ол қазақстаннан шыққан профессор деп махмет құлмағамбетті мысқылдап жазады арада төрт жыл өткенде сағымбай қозыбаевтың лениншіл жас газетінде эфирдегі іріткі деген мақаласы жарыланады. онда автор махмет туралы азаттық радиостанциясының штатына жиналған азғындар коллекциясының ішінен қазақ редакциясында істейтін бір субъектіні таныстыра кетейін деп жазады махметтің қазақ мемлекеттік университетін бітіргенін айтқан қозыбаев бір қаладан бір қалаға ауысып адал еңбекпен аз ғана шұғылданған ол отанында ғылыми дәреже ала алған жоқ әйтсе де азаттықта орталық барлау басқармасы оны құрметпен профессор деп атады деп бейнелеген оған махмет құлмағамбеттің қалай жауап бергенін осы эпизодтың басында айттық ал баспасөз тарихын зерттеген өзі де жергілікті радиода қызмет атқарған сағымбай қозыбаевтың осы жазғандарына қатысты қазіргі пікірін білмек болдым алайда ол денсаулығы жайлы айтып сұраққа жауап бере алмайтынын білдірді ал оның әріптестері тіпті азаттық радиосында қызмет атқарған адамдардың кейбірі сағынбай қозыбаевтың азаттық туралы жазған мақаласына кейін өкініш білдіргенін айтады азаттықтың алматыдағы алғашқы тілшілерінің бірі болған саясат бейісбай сағынбай қозыбаев кезінде казахстанская правдаға осы азаттық радиосы туралы бір нашарлау тізбекті мақалалар жариялағаны бар кейін соны өзім мен осы жазғаныма өкінемін деп өз өкінішін білдіргені де бар қай жерде білдірді соны жазды ма бір ауызша айтты ма әлде қалай айтқаны бар кейін ға. кейін хасен орантайға да азаттық радиосында қазақстан тәуелсіздігінен кейін қызмет атқарған тілшілердің бірі досан баймолда ол кісі мына негізі марксизм ленизм ә, теориясы бойынша ә, жоғары білім алған кісі университет бітірген оған сенеді имандай сенеді өзі оқыды иә осылай екен ә, түбінде біз бәріміз осы ә, жаңа коммунизм деген идея коммунисттік ізімге ә, біз бәріміз барады екенбіз деген осы идеяға өзі сеніп ә әуелінде сонан кейін Ө, студенттерге соны оқытып сөйтіп жүріп кейін өзі түсіне бастайды бұның бәрі өтірік нәрсе екендігінм бұның бәрі қор адамдарды алдау алдаусыратқан жәңегы бір бітпейтін болмайтын нәрсені жәңегы ә, соған ә, алдайтын сондай бір амал ретінде ол кісі түсініп утопия екендігін содан кейін ол кісі қарсы шыға бастайды сынай бастайды одан кейін ревизия жасау деген мәселе сынай бастайды содан кейін бұл кісіні ә, артына жаңегы ә, белгілі ұйымдар түсет, қатаң бұны бақылауға алады сөйте сүйте, -сүйте бұл кісі сотталып анау неден бірақ шығады ауыр жұмыс істейтін жаңағы үлкен лагерлер сол жақта көрмегенді көріп қиналып жүріп ақыры соның бәріне төтеп беріп төзіп соның кейін ел бұл елден кету керек деген ғана түсінікке келеді бұл елден кету керек екен біз бүгін советтік қазақстаннан шыққан тұңғыш саяси диссидент кейін эмиграцияда жүріп мюнхенде азаттық радиосында қызмет атқарған махмет Құлмағанбеттің азаттық радиосы үшін әзірлеген сұхбаттары мен мақалаларына шолу жасауға тырыстық ал өткен эпизодта әбдіуақап қара алған махмет Құлмағанбеттің соңғы сұхбатын өз дауысымен жарыладық. бүгінгі шолуда махмет құлмағамбеттің құжаттары мен мақала сұхбаттары сақталған мемориал орталығы офе қорының электронды архивіне Ораза смағұлов жазған қазақтың айбынды диссиденті кітабына және ұлттық академиялық кітапханаға өткізілген хасен оралтайдың жеке қорындағы деректерге жүгіндік диссиденттің басқа да батыс ақпарат құралдарында жарық көрген мақалалары мен сұхбаттары туралы айтуды уақыт еншісіне қалдырдық өйткені махмет құлмағамбеттің жазба мұраларын зерттеу үлкен дайындықты қажет етеді екен осы күнгі дейін оның өмір баяны, хаттары күнделіктері жалпы еңбектері толықтай тыңғылықты зерттелмей келеді тек Ораза ұсмағұлов жазған айбынды қазақ диссиденті кітабы осы бағытта жасалған алғашқы қадам сияқты сонымен азаттық радиосына 70 жыл подкастының бүгінгі эпизодын аяқтаймыз Сіздер мен жұмыс істеген аудиоподкаст авторы мен қуанышбек қари және аудио редактор елдар құдайбергенов подкасттың барлық эпизодын азаттық сайтынан подкаст платформаларынан және азаттықтың YouTube арнасынан тыңдауға болады келесі эпизодта кездескенше сау болыңыздар болыңыздар! радиосына жетпіс жыл